Жетістік ақша табыс. Қандай адамдар жақсы көреді? Ең бірінші сенімді адамдар жақсы. Өйткені бұл энергияны жетпеген жерде ақша таба алмайсыз. Енді мынау емес, мына осындай бір картина 300 миллион долларға сатылған. Неге бағалады деген сұрақ. Жай ғана бір чимай. Бірақ нешемен 50 миллион минустан шыққан кісі бар. Менде Аллаға шүкір мына миды сатып алдым. Менде ми жоқ еді. Біреудің миын бағалап төлеп сатып алған кезде бұл жеміс берді. Ең главный нәрсе өзіңді бағалау. Ассаламу алейкум, қазақ елі, қалайсыздар батырлар? Жетістік ақша табыс. Қандай адамдар жақсы көреді? Ақшаны тірі организм деп санайықшы. Қараңызшы, ақша бұл сіз. Сіз қандай адамдар жақсы көресіз? Негатив адамдар жақсы көресіз? Өмір бақи жылап жүретін адамдар жақсы көресіз? Шынымен де өз-өзіне қарамайтын адамдар жақсы көресіз? Салақ адамдар жақсы көресіз? Ақша ұстай алмайтын, қолына берсең жоғалып жіберетін адамдар жақсы көресіз? Жоқ. Әр нәрсенің өзінің заңдылығы бар, ережесі бар. Көшеде знактар болмаса, светофор болмаса, авария көп болушы еді. Бірақ қаншама адамдарда болып жатыр бұл ақшамен, басқа нәрсемен авариялар. Бірақ бұл знак керек деп ойлап жүрген жоқ олар. Сол үшін сіз қарап отырсаңыз, сізге керек деп ойлаймын. Күні өте маңызды қарапайым ережелер сақтасаңыз болды. Табыс өзінен өзі келетіндей жүйе қалыптастырасыз. Мен айтпаймын, ауадан келеді, форчкадан түседі деп. Жоқ, ережелер. Сол үшін ең бірінші сенімді адамдар жақсы көреді. Ақша сенімді адамдар. Сенім ол қайдан келеді? Сенім сіздің деңгейіңізден, мәселе шешіп үйренгеніңізден, біреуге көмек бере алғаныңыздан, қандай да бір адаммен дұрыс байланыс алғаныңыздан сенім келеді. Қорқақ адамға сенім келе бермейді. Жасқаншақ адамға сенім келе бермейді. Сол үшін жай ғана бірінші сенім. Сенім арқылы көп деген дүниелерді алып келуге болады. Күні әр шешкен мәселеңіздің артында үлкен сенім жатыр. Қарапайым тендермен түсіндірсек, 20 договор 20 мыңнан болды. 20 договордан кейін сеніміңіз ұрып тұрады. Оның ар жағындағы мүмкіндікті байқасаңыз. Екінші энергия. Мына толқынды ақша потогын саздап айтатын энергия. Бұны психологияда қазір бөліп тастаған. Чакра ашам, анан сүйтем, бинан бүйтем, нан сүйтем дейді. Жоқ, бұл энергия. Жоғарғы деңгейдегі энергиямен жүре алсаңыз, сіз ақшаны шақырасыз. Ақшаны өзіңізге жан жақтан алып келесіз. Өйткені бұл энергияңыз жетпеген жерде ақша таба алмайсыз. Қараңыз, мына нәрсе бар. Қанша энергияңды басым саласың, сонша есе пайда табасың. Энергияны қай жаққа бөлесің, сол жақтан табыс алып келесің. Келісесіз бе? Төменге өз ойыңызды айта кетсеңіз. Өйткені адамның энергиясы ол өте маңызды. Біз тендермен 40 күнде миллион VIP инвесторда негізгі екінші дыханияны ашып отырсамыз. Екінші дыхания дегеніміз мына жоғарғы деңгейдегі қозғалыста жүре алу. Өйткені екінші күш шықпаса сізде қайта-қайта спад пайда болады. Спад бұл жаңағы болмайтын нәрселерді шеше алмай қалған. Сол үшін екінші энергия, сенім мен энергия бұл бастапқыда келмесе қарапайым шарттарға түсе біліңіз. Және ақша ұстаудың негізгі жолы бұл бағалай алу. Бұл тек қана ақша емес, вообще маңызды нәрселерге баға бере алу. Құнды нәрселерді бағалай алу. Мысалы, миллиардер немесе миллионер қарасаңыз, мен өмірде көрген картинам бар. Енді мынау емес, мына осындай бір картина 300 миллион долларға сатылған. Қараңызшы, неге бағалады деген сұрақ. Жай ғана бір чимай. Түсініксіз ғой мына нәрсе. Немесе балетке барады да, немесе операға барады да, деп тұрған адамға 3 сағат қарап отыра алады. Вот неге бағалай алды? Соған төменге жаза кетіңіз. Вот неге бағалайды? Мына картинаны біреу 5 миллион долларға сатып алды. Бірақ жағдай жоқ біреуге 100 мың теңге ұсынып көріңіз. Бағалай ма? Жоқ, бағаламайды. Шынымен де кейде жақыннан естіп атқан сөзді
басқа біреуден естігенде бағалайсың. Сол үшін бағалай алу өте маңызды. Маңайымызда не отыр, баға беру. Болды. Ақшаның потоктары дейміз ғой, табыстың, жетістіктің потоктары осы. Ең главный функциясы үшеуі негізгі десе де болады. Сенім, энергия, бағалау. Болды. Әр нәрсеге мән беру. Әсіресе мына тендерде қарапайым нәрселерден миллиондар бағындырып жүргендер көп. Шынымен де, бірақ нишамен 50 миллион минустан шыққан кісі бар. Бірақ нишамен. Өйткені бағалай алу деген ол мүмкіндікті көре алу деген сөз. Мән бермеген нәрсеге жүре бересіз. Көрмес түйені көрмес деген бар. Көп нәрсеге мән бермей жүре бер тандыр болады. Неге? Өйткені бағаламайды. Қасында не жүріп жатыр, мән бермейді. Жанында мүмкіндіктер өтіп жатыр, хват күш жоқ. Ұстап алып, бағалап мүмкіндік аша алады. Сосын ең главный ол баға. Маңайыңыздағы үй ішінде не болып жатқанын бәрін бағалай алсаңыз, от кетеді. Бағалай алған нәрселердің барлығына мән береміз. Мүмкіндік. Өйткені мынандай кезеңдер болды. От сатып алған кезде қымбат сатып алған нәрсені бағалайсыз. Солай ғой. Жаңағылар өмірлік негізгі мәселесін шешіп алғаннан кейін баға бере алады. От миллиардерлер от неге? Өйткені ол ойын шындай алады да. Өйткені кез келген суретші бұл кішкене болсын шокнут дейді. Оның ойын шында өз-өзін бағалай алады. Өйткені ол ойлануға мүмкіндік ашылады. Ана картинаны 5 миллион долларға жай ғана сатып алмай, оған 3 сағаттап қарап жатылы. Бағалап, ойын шындап. А бізде асығыс, үсігіс салдыр күлдір, бірақ қалтаға әсер етпей жататындар көп. Сол үшін бағалау ең главный нәрсе. Жетістіктің формулалары бұл қарапайым нәрсе негізінде. Сол миллионерде де 24 сағат. Бізде де 24 сағат. Оның басындағы 10 миллиард нейрон, менің басымдағы 10 миллиард нейрон. Ол басқа біреудің басында да 10 миллиард нейрон. Просто бұл уақытын бағалайды. Бағалау келгенде көп нәрсені уақытын бағалайды. Қаншама уақыттар сатып алады. Біреудің қымбат уақытын сатып алады. Тренинг деген нәрсе де солай да. Менде Аллаға шүкір, мен миды сатып алдым, менде ми жоқ еді. Сатып алдым. Бағаладым біреудің миын бағалап, төлеп сатып алған кезде бұл жеміс берді. Бағалау деген сол өз-өзіңді бағалайсың және біреудің құнына төлеп, соның бағасын сатып аласың. А бізде қаншама жыртылып атсаң да, просмотрдың саны өте аз. Тегін берілген информация бағаланбайды. Сатып алған кезде бұл жеміс те береді және бағаланады. Түсіндір алдым ғой? Сонымен өз ойыңызды айта кетсеңіз. Төменге өз ойыңызды айта кетсеңіз. Нені бағалайсыз, нені бағаламай жүрсіз? Осы YouTube-та шынымен де негізі миллион просмотр, қайдағы бір сайқы мазақтың видеосы миллион просмотрлар болып отады. Бірақ құнды нәрсе айтып жатырмын ба? Соны бір кері байланысып беріңіздер. Неге бағалау керек деген? Өйткені тегін беріліп отыр. Бұл YouTube ашық тұр. Бұған закрытый канал қойып қазір сатшы. Біреу сатып алады. Бағалайтын адам сатып алады. Сол үшін тегін болған өзінде бағалай алыңыз. Баға беріп, жан жаққа таратып қойсаңыз. Туған туысыңызға, жақындарыңызға. Байысын деген адамға, жетістікке жетсін, табысты болсын, көтерілсін деген адамға таратып қойсаңыз. Біз бұны жалынып отырып жасап отқан жоқпыз. Просто тегін нәрсені де бағалай алу керек. Түсінсін не нәрсені бағаламай жүрген. Өйткені Аллаға шүкір VIP инвестор жобамызды бағалап, соған лайықты сумасын төлеп, өзінің табысын X20 минимум жасауда. Өйткені соған гарантия береміз. Годовой одан да жоғары. Ең главный бағалай алатын адамдардың бұл ештеңеге тұрмайтын сумасы десе болады. Сол үшін бағалаңыз. VIP инвесторға кіргіңіз келсе, төменде номер тұр. Хабарласыңыз. Кері байланыс алыңыз. Не аласыз соның бәрін түсініп алыңыз. Өте маңызды сіздің бағаңыз бен біздің бағамыз байланысқан кезде синергия. Ойы мықты адамдардың ортасына түсуге тырысыңыз. Бұл доп лайфқа. Сіз ойыңызды шынымен де ұсақ түйекке құртпай, маңызды мәселелердің шешімін табатын жаққа жіберіңіз. Сол жақта сіздің шешіміңіз тұр. Ең басты әр қазақ бірін-бірі бағаласын. Өмірде бағаланбай жатқан нәрселер өте көп. Қаншама адамның еңбегі бағаланбай жатыр.
қаншама адамның жетістігі, қаншама адамның шынымен де маңдай тері бағаланбай жатыр. Сосын әр нәрсені бағалай алғанда мүмкіндік өзіңізге де. Бизнес бұл 80% психологиядан тұратын нәрсе. Сосын өзіңізді бағалаңыз. Ең главный нәрсе өзіңді бағалау. Мен сізге соңғы бір жабу кезінде бір мысалмен өмірде болған эксперимент жасаған мысалмен келтіріп берейін. Әлемдік мен деген суретшіні шақырады да 10 адамды суреттейді. Қараш, суретші штордың ар жағында отырады. Мен бірінші өзімді бейнелеп айтып берем. Мен айтып берген суретшіге сөзімнен суретші салып отырады. Бірақ бір қызығы мен өзімді айтқаннан екінші адам мен айтады. Мені айтады суретшіге, тура сол суретті салады. Екі суреттің қайсысы ұқсайды деп ойлайсыз маған? Мені айтқан адамның суреті. Мен өзімді бейнелеген сурет маған еш ұқсамай шығады. Бұл өмірде болған, менде емес, бұл эксперимент осы. Неге? Өйткені мен өзімнің мұрным пұшық екені, құлағым қалқан құлақ екені, шашым түсіп қалғаны, тағы бірдеңе істеп қалғаны, яғни недостатка, жетіспеушілік, ұнамайтын жерлерімді көп айтқан. Көбінесе солай болады, біз өзімізде бірінші проблема ғана көреміз. Өзіңді бағаламай жатудың негізгі себебі де өзіңді төмен бағалап сайсың. Сізде тұнып тұрған, ұйықтап жатқан бір талант жатуы мүмкін. Соған сенсеңіз, өз ойыңызды айта кетесіз. Іште бір мощный күш жатқанына сенесіз бе? Соны бағалап оятатын уақыт келді. Тендермен 40 күнде миллион бұның трамплині. Біз шынымен де жоғарғы деңгейдегі шешімдерге разбор жасаймыз. VIP инвесторы соның шешімі. Болды. Өмір бақи өзіңізге 10 шкаламен бағала десе, 10.5 деген баға қойып тұрасыз. Төменге өз ойыңызды жазып, комментарий жазып, жан-жаққа таратып, каналға жазылып, лайк басып, бөлісіп қойыңыз. Әр қазағым байысынды бірге жасап жүрген, бірге жасауды ұсынып жүрген Мыңбатыр даму орталығы атынан, Азамат Сергулы атынан сізге арнайы не болсын. Бағалаңыз, бағалаған сайын мүмкіндіктер байқалады. Аман болыңыз, сау болыңыз, табысты күндеріңіз көп болсын.